Елімізде қырықбайлар көбейіп жатыр. Бірі ене, екіншісі әже атанып жатқанда қырықтың қырқасына шығып сәби сүйген келіншектер саны артып барады. Қартайғанда ермегім болсын дейме, әлде артымыздан ергеніміз азаймасын дейме, әйтеуір шоу-бизнес өкілдерінің арасында да елуге таяған әпкелеріміз перзентхананы шулатып жүр. Қазақтың көбейген дұрыс қой, дегенмен дәрігерлер не дейді? Бұл жаста босанған әйелдерге қауіп бар ма? Сюжет көрейік. Етсе хит қылып той жасап жіберетін Қыдырәлі мен Қарақаттың қызы бұл. Бес ұлдан соң көп күткен қызғалдағы туғалы елдің назарында, елдің аузында. Аяласын Қарақат тура 42 жасында босанды. Артынша арасын көп ұзартпай тағы 6-шы перзентін дүниеге алып келді. Жұлдызды жұп Жанболат пен Жазира да жалғыз ұлынан соң қартайғанда қыстапты. Тура 41 жасында Дара есімді перзенті дүниеге келді. Елдің бесігін тербеп, тұсауын кескен әнші қызғалдағын ұзақ күтті. 20 жыл сәби иісін аңсадым дейді өзі. Бүгінде қуыршақтай киіндіріп, өмірі балбұл жанып жүр. Сен барда жанымда ерке тай қолыным. Екінші рет тұрмыс құрған Тамара Асар да өз жаңалығымен дүйім қазақты тамсандырды. 45 жасында Ажар есімді қыз босанып алды. Содан бері өңі ажарланып, өмірі нұрланып жүр. Әнші Өмірқұл Айниязовтың да келіншегі 40-тан асқанда қыз сыйлады. Ол аз болса, келін түсірген қайната биыл тағы ұлды болды. Ел жап-жас ата-енені келмен жарысты деп сынғалуда. Ал 46-ға толған Алтынай Жорабаеваның 5-ші сәбиіне аяғы ауыр. Сәкен Майғазиевтің келіншегі де 40-тан асқанда бір ұлынан соң 3 қызды дүниеге әкелді. 15 жыл күттірген бүлдіршіндері сахнада әкесіне гүл сыйлап қуантуда. Бұл шоу-бизнестің 40-тан асқан келіншектері. Ал қарапайым қараша арасында орта жасты еңсеріп балалы болу тенденцияға айналды дейді дәрігерлер. Бірден бір себеп қыздардың тұрмысқа кеш шығуына байланысты болса, бірі эко арқылы босануды жөн көретіндер. Бір перзентхананың өзінде бір айда 100 әйел туса, оның 30%-ның жасы 40-қа келгендер екен. Бұл тек қана әйелдің денсаулығына емес, және ұрықтың да денсаулығына қауіпті қауіп келтіретін аурулар туындауы мүмкін. Бұл гестациялық қант диабеті, гипертония, преэклампсия, гистозды жүктілік деп жатамыз. Бұл аурулардың алдын алу үшін, бұл ауруларды дер кезінде анықтау үшін специалистерге жүгіну керек. Яғни бүгінде мүмкіндік көп, медицина дамыған, сау ұрпақтың дүниеге келуі жасқа қарамайды деген сөз. Тек қажетті мамандарға қаралу керек. Кезінде Қазақта 40-бай, 50-бай тіпті 70-байлар дүниеге келген. Демографтар саналы түрде атана атану балаға тек бақыт сыйлайды. Өйткені жас кезде көбі перзенттің қадірін білмей, тәрбиесіне көңіл бөле қоймайды дейді. Өйткені ол өзінің жұмысымен әлек, карьерасымен әлек, қаржымен әлек, баланың көз алдында жаңағы аппаратын кружоктарын апар, баламен бірге отырып әңгімелесу, балаға көңіл бөлу деген нәрсенің бәрі артта қалып қалады. Ата-ананың ойының бәрі, көңілінің бәрі басқа жақта болады. Ал енді есейе келе ересек ата-аналар керісінше бүкіл зейінін, махаббатын, көңілінің барлығын балаға бұрады. Бұл бала үшін өте бақыт, бала үшін керемет, жақсы мүмкіндік. Не болса да дені сау ұрпақ дүниеге келсе дейміз. Халықтың саны емес, сапасы маңызды. Гүлназия Мерханқызы, Мадис Шыңғыс, Еуразия бірінші арнасы, Алматыдан.